Мегаполисте 12 жайлы мектептің құрылысы жүргізіліп жатыр. Нысандардың басым бөлігінде бетон жұмыстары аяқталып, мектептердің қаңқасы тұрғызылған. Балалар игілігіне бой тіктеп жатқан нысандардың сапасы бақылауда. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Данабек Исабеков өңірге жасаған сапар аясында Шымкенттегі жайлы мектептердің құрылыс жұмысымен танысты. Халық қалаулысы жаңа тұрлан шағын ауданды бой тіктеп жатқан білім ұясына арнайы келді. Нысан жайлы мектеп жобасы аясында соғылып жатыр. Бүгінгі таңда құрылыс жұмыстарының 50% біткен. Жайлы мектептер, озық STEM зертханалар, робототехника кабинеттері, хореографиялық зал, демалыс және коворкинг аймақтарымен жабдықталады. Техникалық жарақтандыру үлесі қарапайым мектептермен салыстырғанда 4 есеге артады. Бұл жерде өте қазір таңда мынау 50%-ға дейін жұмыстар жасақталған екен. 1200 орындық. Мынау төңіректе жалпы мектептер бар, бірақ ол мектептер тола екен. Мысалы 55-ші мектеп, 54-ші мектеп, ол 3,5 шақырым балалар барып келеді. Оның ішінде 3,5 мың оқушы оқып жатыр бүгінгі күнге дейін. Сондықтан да бұндай мектептер өте қажет. Жайлы мектеп ұлттық жобасын іске асыру мақсатында Шымкент қаласында 2025 жылға дейін 28 мың орындық 18 мектептің құрылысын салу жоспарланып отыр. 42 айында 9 нысан пайдалануға берілмек. Қалған мектептер 90 айында халық игілігіне тапсырылады. Бұл бір кезекте 17300 оқушы орнын ашуға мүмкіндік береді. Осылайша мегаполистегі тапшылық едәуір азаяды. 24-ші жылы пайдалануға берілетін 12 мектептің әр мектептің өзіне қарасты мөлтек аудандары бойынша микроучастықты белгіліп, көшелерді бекітіп, бұйрық шығарып қойды. Оны сайтқа орналастырдық, басқарманың сайтында танысаңыздар болады. Жалпы мектепті қолданысқа пайдалану мерзімі келісім шарт бойынша қазан қараша айларда белгіленген, дегенмен жұмыс қарқыны өте жоғары, сондықтан бұйырса мектепті пайдалануға 1-ші қыркүйекке қарсы береміз деп жоспарлап отырмыз. Ұлттық жоба аясында Қазақстан бойынша 2023-2025 жылдар аралығында 369 мектептің құрылысы жоспарланған. Бұл бір кезекте 370 мың оқушы орнын ашуға мүмкіндік береді. Оның ішінде биыл Самұрық-Қазына конструкшн тапсырысы бойынша 208 нысан қолданысқа беріледі. Тағы 151 мектептің құрылысы екінші кезеңде, яғни 24-25 жылдар аралығында жүзеге асырылады. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Диана Әбіләзиз, жаңалықтар.